Таңертең тұрған уақытта... Былай-былай созылу керек, е? Дене шынтыру жаттығын жасау керек, әйгерім. Арқаны созып... Студияда жасау қалды. Студияда да болады. Жалпы, спортпен дос болған дұрыс. Спорт тақырыбындағы енді бір қызықты ақпарат айтайық. Осы дүйсенбіде Швейцарияның Ньон қаласында футболдан кәрі құрлықтың ең басты турнирі Чемпиондар Лигасы плей-офф кезеңнің жеребесі тартылды. Иә, төрткіл әлем көздеген байрақты бәсекедегі командалар өз қарсыластарын анықтап, қалқан құлақ кубокты көкке көтеру үшін дайындықтарын бастап кетті. Былтырғы турнирде сенсацияға толы ойындардың көп болғанын ескерсек, биыл да сондай матчтардың куәсі боламыз деп сенеміз. Себебі плей-оффта өнер көрсететін жұптардың деңгейі өте жоғары. Кім-кіммен ойнайды? Келесі кезеңге қай команда өтуі мүмкін? Абылай Ғаділжан айтып береді. УЕФА-ның штаб пәтеріне жиналған плей-офф кезеңіне қатысатын команда өкілдері жолымызды жеңілете көр дегендей демдерін ішке тартып отырды. Себебі Стамбулда өтетін финалдан бәр үмітті. Бас хатшы Джорджио Маркетти бастаған төрттік клуб аттары жазылған қағаздарды бірінен соң бірін суырып, плей-офф жұптарын анықтап берді. Нәтиже мынадай. Дортмундтық Боруссия франциялық Пари Сен-Жерменмен кездессе, осы турнирдің рекордсмені Реал Мадрид, Гвардиола шәкірттері Манчестер Ситиге қарсы ойнайды. Италиялық Аталанта өзімен деңгейлес Испаниялық Валенсиямен күш сынасса, Атлетико Мадрид ешқашан жалғыз қалмайтын Ливерпульге тойтарыс беріп көреді. Тағы бір тартысты матч Мюнхендік Бавария мен Англиялық Челсидің арасында өтсе, франциялық Лион Роналду бастаған Ювентусқа қонаққа барады. Ал Мауриньо бастаған Тоттенхэм немістің Лейпцигіне қарсы ойнаса, каталондық Барселона Италияның Наполимен кездеседі. Бұл кестедегі ең тартысты матч сөз жоқ Реал мен Мансити арасында өтпек. Екі топ бапкер Зидан мен Гвардиола психологиялық, тактикалық тұрғыда сынға түсетіні сөзсіз. Чемпиондар Лигасында әбден шыныққан мадридтіктер ағылшындардан оңай аттап өтеді дейді көпшілік. Дегенмен жылтырбас Гвардиола бір тосын сыйды әзірлейтіні анық. Ал Париждік ұжымның бас бапкері Томас Тухель өзінің бұрынғы командасын турнирден сырғыту үшін барын салады. Кейде көл, кейде шөл болып жүрген Боруссияны ұтпаған жағдайда неміс бапкерінің жағдайы қиындайтыны сөзсіз. Ал мықты қорғаушылардан тұрғызылған қабырғаға қарсы ойында сүрініп қалатын Ливерпульге дәл сондай клуб түскені қызық болды. Атлетико Мадрид шабуылдың шаңын шығармаса да, қорғаныста тас қамал. Юрген Клопп сөз жоқ Диего Симеоне қойған автобустың кілтін іздеп 90 минут шарқыратын болады. Ал немістің Бавариясы диспетчер Лэмпардтың Челсиінің сазайын береді дейді сарапшылар. Дегенмен жақында ғана трансферлік бана алынған ағылшындықтар осы қыста біраз талантты ойыншымен қатарын толықтырса, немістерге біраз қиындық тудыруы мүмкін. Бұл әрине тек жорамалдар ғана. Комментаторлар айтпақшы доп дөңгелек. Бәрін ойын көрсетеді.